Саламатсыздар ма қазақ елі. Алхамдулилла, бүгін жеңіске жеттім финалда. Ол қызбен кездескен екі рет. Ол 75-те бокстады, сосын плюске ауысты. Бірақ бұрынғыға қарағанда кішкене бұрын мықтырақ еді. Қазір кішкене боз, или настрой дұрыстамады ма, или мен настрой жақсытадым ба. Алхамдулилла, жеңіске жеттім. Рахмет бапкерлердің бәріне, өзім бапкеріме. Рахмет сіздердің жанкүйерлерге, бүкіл бәріне рахмет айтамын. Қай раунд саған қиынға түсті? Бірінші раунд, өйткені мен ол қызбен бір 6 жылда кездеспедім. Сосын оның қалай бокстасатын тактикасы өзгерді ма, соны кішкене білейін дедім да. Бірінші раундтан кейін уже прочухала. Сосын уже кішкене легче болды ары қарай. Енді сенің екінші кездесуің ғой, функционалдық жағынан қалай болды өзіңе? Жақсы, бірінші жекпе-жекте продышалась. Енді екінші жек кішкене оңайырақ болды, именно функционалдық жақтан. Енді финалда Марокко бұрын кездескесіңдер ма, немесе қандай да бір тактика дайындайсыңдар ма, енді оны? Енді Құдай қаласа ертең бір күн демалып, бапкерімізбен жұмыс жасап, тактиканы беріп қорамайтын екеуміз тактикамен жұмыс істейміз Құдай қаласа. Мен осы әлем біріншілігінің алдында Мароккода жарыс болған, сол қызбенен финалда кездестім. Ұпай санымен жеңілдім. Енді қазір ертең Құдай қаласа кездесе барымды салам. Құдай қаласа. Есе қайтару керек. Алтын үшін келдіңіз ба? Алтын үшін келдім, жеңіс үшін келдім. Бәріңізге рахмет.